Қымбат көрермендер, қалауымның студиясына оралдық. Және бізде қуанышты жаңалық, Толқын Жанның алғашқы үміткері студияға келді. Және де Нұрсұлтан, Толқын жарнамаға кетпес бұрын бір сұрақ қойған еді. Егер мен болашақта дейді, қазір емес, отбасын құрғаннан кейін, бір екі-үш балалы болғаннан кейін пластикалық хирургияның көмегіне жүгінсем дейді. Енді өзімнің қыз қалпымды қайтадан орнына келтіру үшін. Оған қалай қарайсыз? Егер өзіне қажет болса, өзі соған құлшынысы бұлайынша ұрып тұрса, қарсы емеспін мен? Қарсы емеспін. Қызық екен. Демек, Толқында ондай жоспар болашақта бар. Егер жоспар болса, әрине. Ойымда болған, бірақ айта алмаймын, нақты 100% мен жасайын. Қажет болған жағдайда. Қажет болған жағдайда, иә. Нұрсұлтан, айтқан жоқ бұнда, басында мені таңдап келгеніңізге рахмет. Тағы бір сұрағым бар да, сіз қалауында мені қашыдан бері бақалап жүрсіз, и қай қырымды ұнатып келдіңіз? Қалауын бір аптадан бері сізді бақыладым. Жалпы, бұлай ашық және еркін мінезді сіз ұнатады екенсіз. Мен өзім сондай ашық, жарқын, еркін адамын. Тәуелсіз болғанды ұнатпайым. Және отбасында да жалпы, әйелі еркегіне, күйеуіне қатты тәуелді, немесе үйде отырып, бала бағып қалу деген мақсат тұтпай. Өйткен әйел адамның өзінің мамандығы, өзінің сүйетін жұмысы болады. Сол іспен айналысқан дұрыс деп есептеймін, және оны жұмыс істеймін деген жағдайда, немесе өзімнің жақсы көретін іспен айналысам деген мақсаты болса, мен қарсы емеспін. Демек, өмір сүру стиліңіз еркін, иә? Иә, мен өмір сүру өзімнің стилім еркін. Біреуге тәуелді болуды ұнатпаймын, және болашақта да елімнің тәуелді болғанын қаламаймын дейді. Сен жаман емес. Жаман емес. Жылып қалдың ғой деме? Тағы бір сұрағым бар еді. Болашақта, мысалы, мен киноға түсем деп сондай ойларым болса, соған қалай қарайсыз? Өзіңіз режиссерсіз. Тем более. Егер образдың фактураңыз келіп тұрса, әрине түсірем сізді. Менің сұрақтарым жоқ. Сұрақтар таусылыпты. Жарайды, Жанека көмекке келеді. Сұлтан, қош келдіңіз. Таңдауыңыз өте жақсы. Бізде Толқын өте заманауи қыз, және де көзқарасы. Ол кезінде айтқан, болашақта күйеуімен бірге жылда бір-екі рет шетелге шығуды армандайды. Саяхаттауға. Сіздің көзқарасыңыз қандай? Дұрыс, адам екі рет жылына саяхатта тұрған дұрыс. Ол үшін қаржылық тәуелсіздікте болу керек адам. Алдымен қаржы жағын өзім жасау керек. Және сол тур жасауға, отдық жасауға адам өзінің тапқан табысының 10% сол неге қыдырамын деп бөліп қой керек. Сонда жылына екі рет бар алады. Амнандай мүмкін, егер де сізде қаржыңыз жетпей қалса, сіз Толқынды өзің жібересіз ба? Өзін? Құбыларымен мысалы мен. Құбыларымен? Жоқ, енді мысалы, күйеуімен әйел болған жағдайда, бірге барасың. Жоқ, егер де сіз айтас, бейіл шықты зарплата мұнша емес, сен өзің бара бер деп, ондай мүмкін ба? Ондай болу мүмкін емес. Тек қана сізбен бірге бару керек па? Жоқ, немесе сізде жұмыс бабымен уақыт жоқ, Толқынға бару керек, құрбылары дайын тұр, билет қалтада, самолет күтіп тұр болған жағдай. Түсінікті. Иә? Жібересіз, иә? Жіберем. О, күшті екен. Сказка. Ертегі дейді. Жағынан реакциясы күшті. О, күшті деді ғой. Және де, иә. Кері мұрза, менде қазір құрбыларым бар ғой, көтері күйеуге шыққан. Олар, мысал үшін, күйеулер жібереді бала шағысымен. Өздер өйткені постоянно жұмыста. Жылда бір рет өздер бар келеді бала шағымен, бір рет уже күйеумен. Сол үшін мен ойлаймын, өте жақсы. Сол. Түсінікті. Және де сол Толқынға үміткер келіп еді, және үміткердің әңгімесін естіген бірден Дина да қолын көтерді, Жанна да қолын көтерді, Айя да сұрағын дайындап отырған сияқты. Асқар аға да сұрақ қойды. Және мен қандай сұрақ қоятынын сезіп те тұрған сияқтымын, жарайды енді, тексеріп көрейік. Дина, не дейсің? Негізінде өз пікірім, егер күйеуімен жіберіп жатса да, өзім бармаушы едім құрбыларыммен, күйеуімен ғана барушы едім. Енді қояйын деген сұрағым. Иә, жігітке, сіз өзіңіз маман ретінде, өз әйеліңіз болашақта шоу-бизнесқа қатысы болса, қалай қарайсыз, көз қарасыз?
киноға түсірем деді ғой. Иә, қарсы емес. Киноға түсірем деді. Образы, фактурасы келсе, өзім киноға түсірем. Өткенмен ол салада жұмыс істеп жүрген адам болғаннан кейін білемін, оның ішкі кухнясын білемін, былайша айтқанда асханасын. Ол жерде тұрған ешқандай не жоқ. Түсінікті. Нұрсұлтан. Нұрсұлтан, қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Бұрын соң енді қызбен арақатынасы болған шығар. Осы режиссерлік, актерлік мамандығыңыз қарым-қатынасқа кедергісі тиген кездері болды ма? Болды. Қандай жағдайда болды? Сол себепті айтасыңыздар ма? Енді ол кезде менде қабат жұмыс қарбалас болды. Сол кезде уақыт бөлмеген кездер болды. Соған байланысты енді соның әсерінен түсініспеушіліктер болды, иә. Кейін бірақ киноны көргеннен кейін, эфирден көргеннен кейін нормально болды. Түсінікті, бейбарыс. Ассалаумағалейкум, қош келдіңіз. Енді сұрайын деп отқан сұрағым, руыңыз кім болады біріншіден? Руым кіші жүзбін, табын. Кіші жүз, табын. Табын. Соңғы болған арақатынасыңыз қашан болды, не үшін тоқтады, не себеп болды екі орта тоқтауға деген? Түсінбедім сұрағыңызды, есімде қалдым. Бұл сұрақты жаңа ғана Нұрсұлтан қойып. Сенің алдында ғана қойған. Тура сенің микрофонға. Асқараға. А, бейбарыс бар ма сұрағы басқа? Ал. Мына жақта тұрған сұрағыңды қой жер. Қой жер сұрайын, а? Енді режиссерлік жұмыс сен болашақ қарағандысқа мешіт етеді деген ой болмай ма сенде? Жоқ. Онда ғой. Құдай ау. Асқараға бірден келсеңізші енді. Мен жаңа пікір айта кетейін деп едім. Жаңа жанын айтып отыр ғой. Келіншегін қыдыртасың ба ана қонау деп ше. Біздікілердің ойын бәрі сол ғой, қыдыру, қаңғыру деген. Жоқ, енді ренжімеңіз ғой, просто енді сіздер осы жерден тұрмыс құруға келгеннен кейін енді неге мынандай нәрсе болмайды деймін да мысалы. Толықтай сол отбасына сіңіп кетіп, ата енеме қараймын, қайтсем де бала шағамды асыраймын, күйеуім қас қабағына қараймын деген неге сондай ой болмайды деймін да бірден шетелге шығып қаңғыру да сіздер. Мен бірдеке айтсам, жоқ, мысалы үшін мен қазір жай ғана сұрақ қойдым. Болашақта, егерде, күйеуіңізде бола ма? А сіз сразу тек қана, әрине, әр келін үйге түскеннен кейін ойлайды, и енесін де ойлайды, и күйеуін де ойлайды. Ол тек қана жай сұрақ болды ғой. А сізде тек қана байлық па, анау ма, қыдыру ма? Сіз өзіңіз де такое ощущение, как только у вас мид, тек қана үйде отыру керек, болды. Заманауи қыз, әрине шығу керек, қыдыру керек. Сіздің онда ертең әйеліңіз вообще ішпен еспай шықа қа? Мен әйелім төркініне барады, болып басқа шықпай қалады. Асқарға, осы уақытқа дейін екенде үміткерлеріңіз жоқ болса вообще келмейді, тек қана төркіннің үйіне. Ал сонда құрбылар мен де кафеге жібермейсіз ба? Жоқ, бұл жерде мынандай нәрсе ғой, Жанна ханым, тек ой қоссын деп пікіріңізге қараңыз. Жоқ, сіз айтасыз, құрбылармен қыдырсын, тойға барсын, төркініне барсын, дұрыс па? Дұрыс па? Енді қаражы ертең шетелде қаңғырып жүрсе, үйінде ата енесі бар деген секілді, мысалы мен өзім мен мысалы болашақ жарым ата енесімен тұрады, яғни мен әке шешеммен. Сондықтан да мен солай тек қана жеке ойым өз жерде соншама бір қарбаласып кеттін, ештеңе жоқ ау деймін. Сізде мен ойлаймын, сіздің әйеліңіз тек қана тура как служанка бар ғой, тек қана ата енеге қарау керек, үйден шықпау керек, болды сол. Ойламай, что это көзқарас қазір 21-ші ғасыр развиваться люди должны. Онда 21-ші ғасыр болса бәріміз келіншегімізді қыдыртып сол шетелде жүре береміз, дұрыс па? Жылына үйге келіп тек қана тамақ істесін де ары қарай қайтадан кете берсін, путевкасын алып, дұрыс па? Ол келіннің міндеті не ол, дұрыс па? Келгеннен кейін шаңыраққа келгеннен кейін сол үйдің отымен. Мен айтпадым ғой, шаңыраққа келгеннен кейін ертесіне қыдырсын деп айтпадым ғой. Отпуск бір рет, жылда бір рет болады. Жылына бір екі рет деп айтты жаңа ханым. Мен отымен кіріп күлмен шықсын деп тұрмын, а сендер от бол артынан жоқ болайын деп тұрсыңдар. Білмеймін мен өз басым. Асқар ағай, ол ойлайды, что оның әйелі шетелге кетеді да, и оны ұмытып кетеді деп қорқады. Жарайды, мен жай ғана пікір, молодец. Е, бейбарыс не дейсің? Яңы болып кетті деймін да, мына жерде бар ғой, мен таңғалдым кәдімгідей. Кімдікі? Інің бар ма негізінде? Құдайға шүкір бар інім. Иә, інің бар ғой, иә. Енді былай ғой, ана деген служанка, служанка дегенде бір жоқ қой. Жоқ, Асқар ағайдың көзқарасы сондай. Пожалуйста, пожалуйста, знаешь, әңгіме жоқ, сөзге жеңгенсің. Мен служанка, служанка деп жатсың, мен қазір дұрыс түсіндірмейін десем, соның өзінде де ертең әке шешең інің келін алып келеді ғой үйге, жасы 60-тан 70-ге келеді. Енді әке шешең тоңқа жұмыс еткізіп қоймайсың ғой, дұрыс па? Мен ашық айтқанда ренжімеймін ғой, ауырып қалмады. Но әке шешең жасы 70-ге келіп жұмыс істеп
келін мала, мен кетін Дубайға барам деп атса, қалай қозғарасын бұл, жақсы ма? Жоқ, егер де әкешем құдай сақтасын, ауып жатса әрине ешкім бармайды. Ауып жатты, қажет жоқ, понимаешь, мен менде мандай. Менде де мысал үшін шақырым, сіз апам бар да, апаның үйінде, келіні бар, дядя бар да, апам 85-те. Екі рет обязательно шетелге барады. Апашка, ничего страшного, біз қарап тұрамыз, мысал үшін. Жоқ, менде мандай да, түсініп отырсың ма? Өтініш, маған Сужанка деген не болып тұр ғой именно. Как будто сондай қозғарады. Пожалуйста, тыңдашы, пожалуйста, өтініш ашат. Пожалуйста. Мына жерде менде әке шешем мені өсіреді, тәрбие береді, любой қырсығына қарайды, ренжісең кешіреді, осы оқу береді, киім береді, тәрбие береді, машина береді. Ата бүкіл нәрсе істеп қойды. Қалайша сен содан кейін қыдырасың? Жоқ, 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 қыдырғанды қыдыруға болады енді. Мен демеймін ғой. Сен өткенде ғана қызды алмай тұрып қыдырам деп едің ғой. Тыңдасаңшы, сен түсіндірейін. Сужанка деген сөзін айтып тұрмын ғой мен, тыңдашы, пожалуйста. Пожалуйста, тыңдаңызшы, пожалуйста. Иә, енді бар ғой. Үйленгеннен кейін мен әке шешеме сонша берген нәрсесіне бүйтіп маған ақша қайтарып берді айтпайды ғой былай айтқанда, сол құртқанда айтсам бәрін әкеп берді. Бейбарыс, бұл жерде негізі мен Сужанка сияқты тек қана үйде отырам ба деген сұрақ қана болды. Ол міндетті түрде келіннің бәрі Сужанка болып қалады деген сөз айтқан жоқ. Анда санда қыдырып тұру керек қой келін деген деп айтып отырды. Келін өзі ма? Енді күйеуімен бірге. Жоқ, күйеуімен бірге қыдырады ғой пиясын. Енді соңғы немелеге енді дауласып отырсың оған. Екеуің бір сөзді айтып отырсыңдар. Мен Сужанка сияқты келін үйде тек қана төркініне ғана барады дегенге қыз шырпыр болып отыр. Анда санда бір рет болады. Енді екеуің бір пікір айтып отырсыңдар. Екеуің бір нәрсені айтып отырсыңдар ғой. Жарайды, Нұрсұлтан, өзіңіз көргендей бізде қалаулымда күнде мынандай табиғи сценарийі бар, сонда кино түсіреміз. Өздеріміз күтпеген жерден өстіп дау шығып кетеді. Жалпы өзіңіздің көзқарасыңыз қалай? Мысалы, Асқар Мырза айтады, ойбай не деген сұмдық, әке шешесін бағам деп неге бармайды, қыдыру деген не деген сұмдық деп. Сізде жалпы отбасыңызда осындай көбірек дәстүрлі түсініктер қалыптасқан ба, жоқ әлде отбасыңызбен заманауысыз ба? Отбасымызбен заманауи деп айтсақ болады. Жоқ, негізі салт дәстүрді қатты ұстанамыз. Иә, мысалы бізде жеңге, үйде жеңгем бар ғой менің, келін түсірді. Ата анам келін түсірді. Салт дәстүрмен барлығын түгел. Мысалға жеңгеңіз сәлем сала ма әр атқан таң сайын? Иә, таңертең тұрып сәлем салып берді. Ал енді мысалы, негізі адамның өзіне байланысты, неге байланысты емес. Мысалы қазір 21-ші ғасыр шынымен де. Қазір еркіндік қой көп жерде. Бұрынғыдай 18-ші ғасырдағы нәрсені жасамаймыз ғой қазір көшеде. Түсінікті. Ал енді мысалы, мен әйеліммен бірге бір шетелге барып демалып қайтайын деп едім. Баланы сіздер баға тұрыңыз деп ата-анаңызға қалдырып кетсеңіз қарсы болмайды? Қарсы болмайды, иә. Түсінікті, түсінікті. Олар өткен баланы қатты жақсы көреді. Түсіндім. Кез келген ата-әже жақсы көреді ғой немересін. Шымылдық ашамыз ба? Ашайық, иә. Ашайық. Шымылдық ашылды, бір-біріңізді көрдіңіздер. Алғашқы әсер қалай, экраннан көріп бір бөлек қойынды дегенмен? Мен өзі сүйікті түстерімнің бірі көп және фиолетовый. Көйлегі өте қатты ұнады. Жалпы өзі келбетті қыз ғой, көріп тұрмын. Көрікті қыз. Толқын, сен елестеттің бе осындай жігіт отырғанын? Басқа шағып елестеттім. Қандай дауысымен қарағанда, бірақ дауысым үлкен көрінгенмен өзім жас көрмеймін. Иә, сондай да. Сөйтіп елестеттім. Толқынға сіздің қоятын сұрақтарыңыз бар ма? Енді жалпы білесіз бе, Бауыржан екеуі кәдімгідей жұп болуға тырысты. Бұл жерде Бауыржан ортаға шығып, мен сені ұнатамын дегеннен кейін үш апта жүрді созып сағашы. Оны көрдіңіз ғой? Иә, иә. Ол жақта туындаған мәселелерді де көрдіңіз. Қалай ойлайсыз, жалпы қыз баланы таңдаған кезде мен сені өзгертемін деп таңдау дұрыс па? Жоқ, негізі жігіт пен қыздың көзқарасы бірдей болу керек. Бірдей? Ең алдымен. Содан кейін ол мүмкін, мысалы екеуі бір-бірін жақсы түсінсе, бір-бірін тани алса,
Бірге өзгерет. Бірге өзгерет. Екемде. Бірге өзгерет. Өйткені, Бауыржандыкі дұрыс емес деп тұрған жоқпын. Екі түрлі көзқарас қалыптасты да сол кезде. Мысалы, сен адамды бар қалпында жақсы көруің керексің. Содан кейін бірге өзгерулерің керек. Бірге. Мысалы, кемшіліктерімен қоса ерекшеліктерінде, қасиеттерінде бәрін бірге жақсы көріп, осы қалпында қал деп жақсы көруің керексің. Екінші пікір Бауыржанныкі. Ол мысалы, адам жақсы, жақсы қасиеттері бар, бірақ кемшіліктерін міндетті түрде өзгертуге тиіс ер азамат, ал қыз бала соған икемделуге тиіс деді. Сіз қайсысын қолдайсыз? Негізі, қалай бар, солай жақсы өледі, бірінші солай ұнатады. Кейін? Кейін мүмкін, мысалы, өзгеруге айтатын жерлерін айтуы мүмкін кемшіліктері болса, мына мысалы, мына жерін кішкене өзгертсең, мына жерде қатты ашуланып кетесің, кішкене даусыңды ақырындап сөйлетсең деп. Ол жерде де дұрыс жеткізгенге байланысты. Бірақ арақатынас басталып, адамдап кеткеннен кейін ғана, иә сонда? Иә. Басында емес. Басында жоқ, басында қалай? Басында танымаймын мысалы мен толқынды да, жақыннан араласқан жоқпыз. Ол мені танымайды. Біз бірден анандай темада сөйлесіп кете алмаймыз ғой, сен мына жерің мынандай, мына жерің мынандай деп. Өзгерту керек деп, иә. Алдымен танысып, бір-біріне жақын болып, содан кейін. Түсінікті. Тұр енді. Толқынға қоятын сауалдарыңыз бар ма? Мүмкін мысалы эфирден көріп жауабын ала алмаған, сізге қызық болған. Сіз негізде жалпы қыздардың көбісі былай жазыпты да, жігіт адам тұрақты жұмысы болу керек деп. Соны мысалы тұрақты жұмыста ол махаббатта да отбасында да тұрақты болады дегенмен салыстырады ғой деп ойлаймын да мен. Мысалы неге олай, онда көзқарас бар. Мысалы тұрақсыз да бизнеспен айналысуға болады. Немесе басқа немен жұмыс жасауға да болады. Мен сізге сұрағыңыздың түркін түсініп отырмын. Қыздардың неге көзқарасы сондай деп дейсің де, мысалы жай тұрақты жұмысы бар, 30 мың теңге жалақы қалай өмір сүресің? Тұрақты жұмысың бар, бірақ 30 мың теңге жалақың бар. Неге қыздардың көбісі жігіттердің тұрақты жұмысы бар деген жақын сондай ғой, иә? Талап қояды. Неге? Неге? Тұрақты жұмыс талап болған да жоқ па ойымы? Бірақ та бірақ енді жұмысы бар деп айтасың ғой, жұмысы болу керек. Көп жұмыс істейтін, да? Үйде отырмайтын, иә. Үйде отырмай, тұрақты түрде бір жерде жүруіңіз керек, бірақ үйде емес тұрақты түрде. Просто көруің керек, да? Просто үйде отырмай, бос уақыт өткізбей. Ол тіпті бизнес болуы мүмкін, шоу бизнес болуы мүмкін, басқасы да. Ал егер мысалы қазір бизнестің ең жақсысы, мысалы бизнесті қалпына келтіріп, дұрыстап өрбітіп қойып, содан кейін оған қатысудың мысалы қажеті де қалмай қалады. Көбінесе уақытты үйде өткізеді, бірақ ақша келіп жатады. Оған қалай қарайсыз? Енді ол бастық болса, ол тексеріп жүреді ғой, енді былай жай үйде отырмай, білмеймін. Үйде отыруға болмайды бір сөз бөлек. Мен жұмыс істесем, ол да өзі. Жалпы Нұрсұлтан неге бұл сұрақты қойғанын түсініп отырмын. Бізде негізі медиа саласында тұрақтылық деген ұғым жоқ ешқашан. Бірде жобаң бар, міне бүгін мысалы қалалының жүргізушісі болып отырмыз. Ертең мысалы не болатынын білмейміз. Ертең қайтадан кәдімгідей ең басынан жаңа бір жоба жасағанша, оны өткізгенше, оны кәдімгідей бекіткенше, кәдімгідей бір жарты жыл уақыт өтіп кетуі мүмкін. Сондықтан сол жарты жылдың ішінде табыс болмай қалуы мүмкін. Ондай бар ғой сіздің профессияңыз? Негізі бар, иә, болды. Бірақ қазір ондай тырыспаймын. Өйткені әр кезең сайын керісінше 20%-ға өсіріп отыру керек табысты. Бұрын солай еді, бұл мәселені қалай шештіңіз? Өйткені мысалы әншілік болсын, жүргізушілік болсын, жаңағы киноиндустрия болсын, жобадан жобаға дейінгі дүние ғой. Мысалы дегенмен бірде ақша өте көп, бірде мүлдем жоқ деген сияқты. Осы дүниені шешу үшін мүмкін бір жанама бір кәсіп, қосымша бір табыс табатын, тұрақты бір табыс алып келіп отыратын бір дүниені ұйымдастыру ойыңызда бар ма? Әлде ұйымдастырып қойдыңыз ба? Ұйымдастыру өзімнің осы сала бойынша ұйымдастыру ойым бар. Ал басқа сала бойынша мен ұйымдастырған. Демек қосымша табыстарыңыз болған жатыр. Болған ба, бар ма? Болған. Сат жібердім қазір. Сат жібердіңіз. Түсінікті. Бауыржан, ал кіріп шық. Жалпы қош келдің бауыр. Дұрыс, молодец. Әңгіменің бәрі толқынның ойындағыдай примерно. Бірақ енді толқын мен жақын досымын ғой. Саған бір екі фишкалар айта кетейін. Сабырлысың ба, негізі тез ашуланасың ба? Сабырлығым. Толқынға сабырлы керек, тез ашуланбау керек. Және де толқын негізі былай послушная қыздардың қатарынан да, бірақ дұрыс жеткізе білу керексің. Мысалы сен толқынға су әкеш десең, ол өлсің әкемейді. Шынымен айтамын.
сен мен не дейді? Қайтып еді? Жай айтса, жай жұмсасай деген сияқты. Ал вежливо айтсаң істейді. Өте дұрыс таңдауын, шыны керек, қалай айтсам болады. Сабырлы болатса, бір мен толқын ойындағы бір маған өзіңкін елестеді. Енді екеуміз дос болған кезде шешеміз ғой, менен жақпайтын қасиеттерді айтты сол кезде. Бірақ менің примерім осындай жігіт сияқты, бір мінезді, жақсы, күшті сияқты. Бақыт тілейміз. Сай келеді деп ойлайсың? Жоқ, мінез жағынан бір ойлау жағынан. Егер жігіт қазір айтып отқандай болса, шын мәнінде де өмірде де сабырлы дейсің, өмір көзқарасы заманауи. Онда ол көмектеседі. Кез келген адамның өзінің тәуелсіздігі бар, тәуелсіздігі мен санаса білу керек. Не обязательно менікі болған деген действительно осындай жігіт болса, онда екеуінде бәрі дұрыс болады. Негізі өзіңде қыздың қандай бір қарайсың, мынау менікі ау деген бір қандай бір жақсы-жақсы қасиеттеріне қарап өзің сынайсың, мынау менікі ау деген сияқты. Мысалы осы уақытқа дейін талай қыздар болды ғой, по-любому бір қасиеті сенікі емес болды да, одан действительно ол қыз сенікі емес болды. Тұйық қыздар да. Тұйық қыздар? Қатты ұната бермеймін. Ұната бермеймін. Болды ма сол? Ашық болғанды жақсы көремін мен. Сен жаңа толқында айтып отырсың да, ашық жарқын деп эфирде көрген кезде толқын негізі ашық жарқын емес. Тұйық негізі. Бірақ еркін мінезден еркінде мінезді емес. Бірақ шын өмірде аздап жанады да. Тілін тапсаң? Жоқ, аздап ашықтау. Мүмкін камерадан қорқа ма, көпшілік кезде бүйте ма. Толқының эфирде көрінбейтін қасиетін айтып тұрған кезде мен өзім таңғалдым да. Ашық жарқын, шын өмірде ашық жарқын. Негізі иә, камерадан мына жерде кәдімгі мен де қобалжып жүріп отырмын негізі. Айтпесе камерамен қанша жұмыс істеп жүрген адамбыз ғой, бірақ қорқмай мына жерде кішкене несие камераның сыртында болған бір бөлек, ал камераның ал камераның сыртында мен мүлде еркін адам болдым. Негізі болашақта ата енеммен тұратын жігітсің ба, әлде бөлек тұрады? Ата енеммен мен бірге еді. Бірге мама папаммен. Ата анаммен. Ата анаммен. Ата анаммен. Кешіріңізші сол үшін. Жалпы енді бір сұрақ қоя кетейінші. Жалпы егер сенде неше сұрақ болып кетті, балташ мен Диана ханым. Егер Диана деп толқын. Егер толқын саған үйленетін болса, бір толқынға нақты бір тұрмысқа шығатын болып жатса. Ожан сізден авария болып жатыр ма? Егер толқын саған тұрмысқа шығатын болса, егер сен толқында алатын болсаң, толқында қандай болашақ күтіп тұр? Примерно жобамен айта аласың ба мысалы? Жаман болашақ емес, біліп тұрмын деген мен де айтады ғой, мен айттым мысалы ауылға барады деген сияқты. Сосын қандай болашақ күтіп тұр? Ашылап жатыр. Біз негізі қаланың сыртында тұрамыз негізі. Ауылға барады дегенде қатты ауылды өз жері емессің? Қаланың сыртында тұрамыз. Бірден қазір менде қалада ешқандай үйім жоқ, бірақ болашақта болады деген жоспар бар. Үлкен қатты былай уәде бермеймін. Мен аттамаймын, күміспен қаптамаймын, бірақ дегенмен де жоқ, сөзбен уәде бермеймін. Дұрыс. Бәрі күшті болсын, жақсы. Енді кәдімгідей нетіп жатыр ғой енді. Дос үшін уайымдап жатыр, иә, уайымға салынып дұрыс қой. Қалай жақын досы? Иә, Альмира. Қам келгенде солай сұрақ қоямын ғой, енді жақын дос болғаннан кейін, иә. Қош келдіңіз, режиссермін деп жатсыз, енді біздің қалауымның сондай бір мықты рейтингті бағдарлама екеніне кейде қуанамын да, анау мынау адамдар емес, режиссерларға дейін келетін бағдарлама болып жатыр. Жалпы толқынды ең бірінші қандай қырмен ұнаттыңыз? Мысалы, теледидар көре салып, осы қыз деп бүйтіп іліп алатын бір бола ма дегенім ғой? Немесе инстаграмнан? Көзқарас. Оны қайдан байқадыңыз, өмірге деген көзқарас? Мен анкетасын оқыдым. Жақсы бір сұрақ қойдың, жарнамадан кейін жауабын аласың. Және алыстамаңыздар, құрметті көрермен, жалғасы бар. Қайырлы күн.